Тәуелсіздіктің тар жол тайғақ кешуінен, беттен қағар желінің есуінен тайсалмауға тиіспіз. Нұрсұлтан Назарбаев. Тәуелсіздікке тәу ету барлық қазақстандықтардың міндеті. Биыл 90 оқиғасына 30, тәуелсіздігімізге 25 жыл. Осы орайда тәуелсіздік мерекесі де жылдағыдан ерекше аталып өтілуі керек. Армысыздар, егерде дабыл бағдарламасы. Мерекенің маңыздылығын айшықтай алды ма атқарушы орган? Мерекелік көңілге көшеде қаншалықты сезіледі? Салыстырмалы түрде назарларыңызға осыдан 3 жыл бұрынғы бағдарламадан үзінді келтірсем алдымен. Біздің облысымызда жаңа жылға дайындық 2 ай бұрын басталады. Мына сауда үйінің алдындағы шырша қараша айының басында орнатылған. Жарық шамдармен безендіріліп, жұрттың мерекені сезінуіне үлес қосып тұр. Асқақтаған жасанды шыршалар жұрттан 16 желтоқсан тәуелсіздік мерекесін жасырып тұрған сыңайлы көргенімізді айтсақ айыпты болмаспыз. Атаулы мерекеміздің тарихи маңыздылығын тарихшыларымыз бен әдебиетшілеріміздің пікірімен пайымдап алсақ. 16 желтоқсан қазақ халқының тарихындағы алтын әріппен жазылатын тарихи оқиға болып қалады. Ол жаңа жылдың көлеңкесінде немесе басқа бір мерекелердің көлеңкесінде қалу қалмауы біздің ұлт зиялыларына байланысты, саяси элитаға байланысты, ол жаңағы әкімдерге немесе басқа біреуіміз әрбір қазақтың өзіне байланысты. Желтоқсан көтерілсе біздің халқымыздың жан жарасы. Желтоқсан көтерілісінің тарихи маңызы, оның сол кезеңдегі ұлттық сананы дүр сілкіндірген тарихи оқиға ретіндегі мәні әлі толық ашылып зерделенген жоқ. Биыл тәуелсіздік мерекесінің тойлануы көңіл қуантады. Қаламыздағы ең ұзын Бұқар Жырау даңғылымен жүріп өткенде байқағанымыз жылдағыдай шыршалардың ерке құрылмағандығы. Сонымен қатар мерекеге 2-3 күн ғана қалғанда көзіміз түсетін мерекелік тулар мен құттықтау баннерлерді биыл 4-5 күнге ерте ілінді. Дегенмен ара күтік бой көтерген шыршалар да жоқ емес. Бұған ресми түрде 16 желтоқсанға дейін тоқтау салынбағандықтан әдеттегідей. Өз мерекесі өзі деңгейінде тойланып атап өтіп жатыр ма? Қалай білесіз? Иә. Тойланып жатыр ма? Өз деңгейінде. Жаңа жылдың көлеңкесінде қалып тұр ғой, жылдан көтеру керек қой тәуелсіздік. Батырларымыздың артында дәріптеп жатқан жоқ, деңгейінде өз деңгейінде жеткен жоқ. Праздник есть праздник. Мы должны давно быть независимые, Казахстан и все люди Казахстана. Хотя мы у нас много национальных, и русские, и казахи, и кого только нету, все должны дружно, но быть независимыми. Ол балалардың қылығы қазақ халқының абыройын көтерген балдар. Жаңа жылдың басқа ненің аясында қалып қойып жатқан жоқ қой, 90 батырлары. Ол жағын біле қоймаймын, мен жоғары жақтарлар. Әлгі ұйымда сұрушылар біледі ғой енді. Кітапханаларда өтетін кездесулерге ғана шақырылып, естелік айтып қана қайтатын желтоқсан оқиғасына қатысушы аға-апаларымызға да биыл өңірлерде лайықты сый-құрметтер көрсетілуде. 1986 жылы Қазақ ССР-ын басқарып отырған Дінмұхаммед Қонаевты ел басқарудан шектеп, орнына Геннадий Колбинді тұрғызу қазақ елін, оның ішінде қазақ жастарын дүр сілкіндірді. Сол кездегі еліміздің астанасы Алматыда және өңірлерде желтоқсан айының 16-сы мен 17-ші жұлдызында халық бейбіт шеруге шықты. Отаршыл империяның жендеттері алаңға шыққан жастарды жазалады, ұрып соқты, қудалады, студенттерді оқудан шығарды, соттады, көзге түскендері ату жазасына кесілді. Еліміз тәуелсіздік алған соң жала жабылғандар қайта ақталып шықты. Бұл енді бөлек әңгіме. Қарағанды қаласы әкімдігі тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай 50-ге жуық әр саладағы үздіктерді марапаттады. Оның ішінде желтоқсан оқиғасына қатысқан ағаларымыз да болды. 5 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Дорогие карагандинцы, уважаемые коллеги, сердечно поздравляю всех вас с главным национальным государственным праздником нашей республики, Днем независимости Республики Казахстан. Мына 25 жылда осындай дамуына жеткізген үлкен қуаныш еліміздің халқымыздың осы қуанышымен құттықтай отырып бүгінгі шарада марапатталғалы отырған азаматтарды құттықтағым келеді. Еліміз жасай берсін деймін.
1986 жылы Қарағанды қаласында желтоқсан айының 19 мен 26 аралығында 300-ден астам жас алаңға шығып, Алматыдағы оқиғаға үн қосқан. Биыл желтоқсан оқиғасының 30 жылдығына орай 11 қарағандылық желтоқсан ел есінде медалімен марапатталған. Тәуелсіздіктің 25 жылдығында медаль тапсырылған қарағандылықтардың арасында да желтоқсан оқиғасына қатысушылардың ұмыт қалмағандығы қуанарлық жайт, дейді желтоқсаншы ағамыз Ахметқали Қаленов. Өткен жылдарды қарағанда биылғы жылдары марапаттау жағынан болса да көптеген бір ілгерілеушілік бар. Ол енді бір қуанарлық құттаған жағдай. Яғни тарих күндері өте, жылдар өте, сол желтоқсан қозғалысының бір еңбегін, ерлігін мойындайтын уақыт келіп қалды деп ойлаймын. Он алтыншы желтоқсан тәуелсіздігімізді жариялаған күн. Мен қазақпын. Кеңестер одағының қыспағына ең алғаш қазақ жастары қарсы шығып, алып империяның зәре құтын қашырды. Қазақтың намысшылы ұл қыздары қуғынға түсіп, тағдыр тауқыметін бастан өткерді. Бұл мектеп табалдырған мен бастаған бүлдіршіндеріміздің көкейінде жатталған сөздер бүгінде. Атаулы мерекеге орай дабыл бағдарламасы қаламыздағы жалпы білім беретін 81-ші орта мектептің 2-ші сынып оқушылары өткізген мерекелік қойылымды арнайы түсірген болатын. Біздің бұндай шаралар өткізудің басты мақсаты оқушыларды өзінің елін жерін деген түйіспеншіліктерін арттыру, патриоттық сезімге тәрбиелеу балаларды. Жан-жақтылыққа, әсемділікке, әдемілікке, өнерге тәрбиелеу ғой. Неше күннен бері біздің мектебімізде осындай шаралар өтіп жатыр. Екінші сынып оқушылары отан, тәуелсіздік ұғымдарына анықтама беріп, періште жүректерімен елге деген тілектерін де жеткіз алды. Қазақстанның басты мерекесінің маңыздылығы мен ел ұстанымын айшықтау мақсатында еліміз бойынша насихатталған 25 жұлдызды күн шарасы оқу орнында да атап өтілген. Отан деген біздің туған еліміз, біздің туып өскен жеріміз, біздің Қазақстан Республикамыз. Қазақ халқына тәуелсіздік оңай келген жоқ. Осы жолда атамыздың қаны, анамыздың көз жасы төгілді. Кезінде Ыбырай Алтынсарин қазақ халқы азбаған табиғат таза, оның талабы біреу салып берген тас шеңбердің қыспағына көне алмайды деген екен. Кеңестер одағының қыспағына ең алғаш қазақ жастары қарсы шығып алып, империяның зәре құтын қашырды. Қазақтың намысшыл ұл қыздары қуғынға түсіп, тағдыр тауқыметін бастан өткерді. Мен отаным жасай берсін, отаным мықты болсын, тыныштық болсын, бәрі жақсы болсын деп тілеймін. Енді балалардың барлығы толқып ерекше биыл ерекше тойланып жатыр. Мектебімізде жалғыз мектебіміз бүкіл Қазақстан Республикасында ерекше тойланып жатыр ғой. Дегенмен біздің мектептің оқушылары бір шабытпен өздерінің жандарынан шығарған үндерін жаңа қосып жатыр балалар. Осы балаларымыздың бақыты ғой. Осы балаларымыздың жақсылығына осылай кенеліп жүре берейік. Халқымыз тыныш болсын. Көп қатарлы ел тарихының бір бөлігі желтоқсан оқиғасы туралы біліп, ағапаларының ерлігін баяндап, ән айтып жыр оқыған бүлдіршіндер мерекелік жиындарын атамекен әнімен түйіндеді.
Әмәнді еліміз заман, жұртымыз тыныш, тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай. Келер жұмада жүздескенше. Я бауырлар, қадірде құлдықтамыз. Қонайып құлымыздың ғана ұлымет, қазақ қалқының ұлы. Қатқанымызды қонайыптан кешірім тұрасын. Қоты, өзіміздің қазақ қалқына басылық тұрсамыз. Кенде жердің керегі жоқ. Арыстан елге ұзан болған сен. Құранда қазақында. Мұнда қазақтың қасқа жоқ.